Египеттің Шарм-эль-Шейх қаласы сырттан келетін туристердің саны азайса, бір айда 210-250 миллион доллар кірістен айырылады екен. Бұл туралы Алматыда өткен екі жақты кездесуде мысырлық елшілер айтты. Сондықтан олар бұл саланы барынша жандандыруға ниетті. Сол үшін де бүгін Алматы мен Шарм-эль-Шейх қалалар арасында туризмді дамыту туралы келісімге қол қойылды. Бұл құжат екі ел арасындағы қарым-қатынасты нығайтып, туризм саласын екі жақты инвестициялауға жол ашпақ. Алайда кешегі ұшақ апатынан туристер кәдімгідей үрейленіп қалған, сондықтан ең алдымен қауіпсіздік мәселесі маңызды болып тұр. 2005 жылдан бері Шарм-эль-Шейх қаласы аумағында ешқандай да террористік шабуылдар болған жоқ. Әуежай маңы өте қатаң бақылауға алынған. Қауіпсіздік шаралары жоғары деңгейде деп сендіре аламыз. Әуежайдың қауіпсіздігін тексеру үшін Италия, Ресей, Франция, Германия елдерінен арнайы топтар келген. Олар қауіпсіздіктің жоғары деңгейде екеніне көз жеткізді.